бірден екінші айналымға шығып отыр. Жеңіске жетсе онда жаңағана қындыру әсімен қарсыласын ұтып кеткен Шиманск Ангеликаға қарсы Исмигуль Куюва күреседі. Енді регламент бойынша уақыт берілуі тиіс, е, билетке. Егер шықпай жатса, онда күреспей-ақ келесі айналымға шығады деген сөз. Куюлова бүгінгі біздің жалғыз үмітіміз дәл осы Куюлова Исмигульде. Екі салмақта екі спортшымыз қатысу керек, бірақ Абылайхан Жұбаназар денсаулығын сыр беруіне байланысты жарысқа қатыспайтын болды. Ол оның қарсыласы Капецкий Адам, Чехия палуаны. Келесі айналымға белдесу өткізбей-ақ өтті. Иә, келді әйтеуір. Билет Сандрин ауыз толтырып айтатындай енді жетістіктері жоқ бұл спортшының. Африка чемпионатының күміс медаль иегері. 2021 жылғы үлкен турнирлерде де жиі көре бермейміз. Бір қызығы 21 жылдан 24 жылға дейін күреспеген екен. Біраз үзілісі болған бұл спортшының. Осы жылы Африка чемпионатына қатысты. 3 жылдық үзілістен кейін, Токио олимпиадасынан кейін ешқайда қатыспаған. Билет қайта оралып отыр. Африка чемпионатында 3-ші орын алды. Душанбеде күресті. Душанбеде медальсыз қалды. Жалпы Гранд Слэм турнирлерінде әлі медаль алып көрмеген. Харай Гоши. Билеттің көздегені. Жоқ, болмады тағы да бұл жолы. Енді ұзақ тұруға болмайды, ұстағаннан кейін шабуылдау керек. Қазір рефери ескерту беруі мүмкін. Да, бір-бір шиді алыпты. Ұстағаннан кейін нақты бір шабуылдар көрсету қажет. Ұзақ тұрып қалуға болмайды. Мұны спортшылардың өздері де түсінуі керек. Міне, ұстады. Шабуыл күтеміз. Исмигуль Куюлова алға ұмтылу керек. Оу! Тап. Болмай қалды. Бірден артерде шабуылдауға көшті. Билет. Бұл жерде әрине ұстау әдісі есепке алынбайды. Ұстау әдісі болыпты, есептелмейді тіпті. Бойы ұзын. Қол аяғы да ұзын. КПВР де өкілді. Ой, Вазари! Тұра тұрыңыздар, асықпай қойық. Қазір. Төреші. Төреші не дейді екен? Шабуылдың қорытындысы қандай? Ана тіреп тұрған аяғын, е? Екінші аяғын шабуылдады деп есептейді. Бір аяқта тұрған кезде шалуға болмайды ол. Хансо Кумаке. Е, өкінішке қарай. Исмигуль Куюлова ереже бұзды. Билет келесі айналымда. Енді жарақаты бар ма білмейміз, жалғастыра алады ма екен. Өкінішті бүгінше енді Қазақстан құрамасы жарысты қорытындылай бере алады. Енді ертең аргуны... Сайкоми открывается, и Исмигуль сейчас буквально 10 секунд нужно продержаться. И это будет означать чистая победа. Да, да, дорогие друзья, есть у нас вторая победа от Исмигуль. Все-таки справедливость восторжествовала. Немножечко преждевременно мы опечалились тем, что наша спортсменка уже покинула турнир. Но вот
Сейчас судьи пересмотрели, дали возможность, и Эсмигуль проходит дальше. Так держать, молодец. Будем болеть и ожидать, что в третьем круге тоже Эсмигуль нас порадует. Да, показывает наших казахстанских болельщиков.